Қазақстанның құрылыс компаниялары тұрғындарға барынша ыңғайлы жағдай жасалған үйлерді сала бастады. Мұндай баспаналардың ішінде арнайы жүйелер орнатылған. Бізде камералар барлық жағынан орнатылған. Сіз үйден шықпай-ақ, балаңызды бақылап отыра аласыз. Ақылды үйлерде қауіпсіздікке ерекше көңіл бөлінген. Мұндай пәтерің болса, үстіңгі көршіңнен су ағады, немесе жарық өшірілмесе коммуналдық төлемді көп төлеймін деп қорқудың қажеті жоқ. Ол үшін арнайы жүйе жауап береді. Сондықтан үйдің иесіне осындай нәрселерге алаңдаудың керегі жоқ. Мұндай пәтерлерді сатып алғысы келетіндер көп әрине, бірақ кез келгеннің қалтасы көтере бермейді. Бұл клиенттердің белгілі бір санаты. Олар тұрмысы орташа деңгейлі адамдардан сәл жоғары деп есептеледі. Осындай азаматтарға жоғары дәрежеде жағдай жасалады. Құрылысшыларға ақылды үйлерді салуға өткен жылы өткізілген Экспо халықаралық көрмесі де ықпал етті. Құрылыс мекемелері әртүрлі мемлекеттер ұсынған жаңа технологияларды тамашалап, біздің елде технологиялардың қайсы түрін пайдалануға болатынын көрген еді. Ақылды үйдің басты мақсаты адамдардың әрекеттері мен уайымдарын қысқарту. Плиталарын немесе үтіктерін қосып кеттім бе? Пәтердің есігін жаптым ба? Деген сияқты ойларды сейілту болып табылады. Ақылды үйдің кәдімгі үйден қандай айырмашылықтары бар? Жоғары технология орнатылған тұрғын үй кешендерін салғанда қандай жаңашылдықтар пайдаланылады? Ақпараттық жүйелерді енгізу үйдің бағасына қаншалықты әсер етеді? Осы және басқа да сауалдарға құрылыс нарығы бағдарламасы барысында жауап іздеп көреміз. Ақылды үйлер туралы халық соңғы уақытта жиі ести бастаған сыңайлы. Дегенмен алғашқы инновациялық жүйе енгізілген нысандар 2006 жылы салына бастады. Жылжымайтын мүлік нарығы үшін бұл жаңалық болды. Мұндай смарт үйлер сол кезде бірден сатылып кетті. Жоғары технологиялық үйге деген қазақстандықтардың қызығушылығы артты. Алайда қызығушылықтың артуы бір бөлек. Кез келген қазақстандықтың мұндай санаттағы баспананы сатып алуына жағдайы келе бермейді. Мұндай үйлерді таңдайтын адамдар бағасына қарай сапасы қағидасына қарамайды. Олар ұнайды немесе ұнамайды қағидасы бойынша шешім қабылдайды. Сондықтан бұл ретте баға факторы жөнінде айтуға болмайды. Мұндай баспаналар екі жағдайда сатылады. Жөндеу жұмыстары жасалмай және пәтерге ақылды үй жүйесі орнатылса, ал қалғанын клиент өзі жасайды. Бұл бірінші нұсқасы. Біреуге бұл ыңғайсыздау болуы мүмкін, себебі ол уақыт пен қаржы жұмсауы тиіс. Екінші жағдайда ақылды үй жөндеу жұмыстары жасалынып беріледі. Тұрғындар алдында пайда болатын проблемалар ескерілген. Мысалы, су өшіп қалып, үйдің иесі пәтерден шығып кетсе, онда өз үйіңмен қоса көршіңнің баспанасын су алу қаупі бар. Бұл кезде көршіңнің үйін жөндетуге шығындану керек болады. Кейбірі тіпті соттасып жатады. Ал ақылды үйде осындай жағдайдың және басқа да келеңсіздіктердің алдын алу қарастырылған. Бұл оңтүстік кореялық ақылды үй жүйесі. Қызметтердің көпшілігі қауіпсіздікке бағытталған. Жиі пайдаланылатын қызметтер өртке төтеп бере алатын есік, сіз үйде жоқ болғанда келген адамдарды көре аласыз. Жүйе үйге кіргендерді автоматты түрде суретке түсіріп, галереяға сақтап отырады. Кешірек оны ашып қарай аласыз. Сонымен қатар күзетшілермен тікелей байланыс орнатуға болады және қауіпсіздікке байланысты көршілерге қатысты көптеген мүмкіндіктер бар. Егер сіз ұзақ уақытқа кетіп қалсаңыз, қозғалыс датчигін қосып кетесіз. Оған жасырын сөз енгізіп, 30 секундтан кейін пәтерден шығып кету керек. Себебі дабыл құралы қосылуы мүмкін. Мұндай жағдайда күзетшілер шұғыл әрекет етеді. Астанада смарт жүйесі қосылған тұрғын үй кешені бар. Бұл тұрғын үй кешені жасыл технология қағидалары бойынша салынған. Құрылыс барысында экологиялық таза материалдар қолданылды. Сонымен қатар баламалы энергия көздері пайдаланылған. Жылытылатын едендер мен бейне бақылау арқылы қадағалау және басқа да жүйелер бірден Елордада орналасқан бірқатар үйге ендірілмек. Астана бүкіл Қазақстан үшін қазіргі заманға лайықты үйдің үлгісін жасап бергендей. Бұл маңызды. Себебі елімізде ақылды үйлер ортақ стандарт бойынша салынбайды. Смарт кешендерді салалатын орта және шағын компаниялар құрылыс нарығының көшбасшыларынан үлгі алады. Біздің жұмысымыздың ауқымды болуына байланысты ортақ стандартты орнатуды өз мойнымызға алдық. Барлық технологиялық шешімдерді іске асырып көреміз. Ақылды үйдің миы болуы керек.
Сол арқылы барлық жүйе басқарылуы тиіс. Қазіргі заманның тілімен оны бақылаушы деп атайды. Ол әртүрлі өндірушілерден болуы мүмкін. Құрылғы барлық құрылғыларға нұсқау беріп тұратындай жайғана процессор. Ақылды үйдің негізгі электр жүйесін басқару болып табылады. Бүгінгі таңда бұл туралы барлығы біледі. Яғни мен бөлмеде болсам, жарық қосылуы керек. Алайда бұл басты мәселе емес. Жарық тек қосылып қана қоймай, ол адамға ыңғайлы болатындай кезге дейін қосылып тұруы қажет. Құрылыс мекемесі өкілдерінің айтуынша, оларға ақылды үйлерді салған айтарлықтай тиімді емес. Мұндай ғимараттарды инженерлік желілерді тиімді пайдалану үшін салады. Барлығы ортақ жүйе арқылы басқарылатындықтан табиғи ресурстар тиімді жұмсалады. Смарт элементтер тек тұрғын үй кешендеріне ғана емес, бизнес орталықтар үшін де қажет. Орнатылған датчиктер қуат пен судың шығындарын азайтуға мүмкіндік береді. Ал ақылды қауіпсіздік жүйесі еліміздегі жұмыс істемейтін лифттердің проблемасын шешіп береді. Себебі лифттің жұмыс істемейтінін тоқтап қалғанда емес, алдын ала біліп отыруға болады. Бұл қайғылы жағдайдың алдын алуға мүмкіндік береді. Ақылды үй дегеніміз не? Ақылды үй – бұл қауіпсіздікті қамтамасыз ететін, ресурсты үнемдейтін тұрғындарға ыңғайлы жағдай жасайтын жүйе. Сонымен қатар жүйе барлық коммуникацияларды бір жерге біріктіреді. Олар үйдің иесіне ыңғайлы етіп орнатылады. Жоғары технологиялық үй үшін біз пайда тауып отырмыз деп айтуға болмайды. Себебі бұл интеграцияланған жүйе. Аула мен пәтердің шығындары бірден бөлінген. Бүкіл тұрғын үй кешені ақылды үй жүйесіне қосылған. Осыған байланысты үйдің бағасына қосымша ақша қосып отырмыз деп айтуға келмейді. Осы құрылыс компаниясы смарт пәтерлердің құрылысымен айналысады. 2020 жылға қарай ақылды үй элементтері әр жаңа үйге енгізіледі деген жоспар бар. Алайда мұндай баспаналар бағасының төмендеуі туралы айту қиын. Бүгінгі таңда салалық қауымдастық өкілдерінің айтуынша, ақылды үйдегі пәтердің шаршы метрі 400 мың теңгеден басталады. Мамандардың пікірінше, үйлердің осындай түріне деген сұраныс одан әрі арта бермек. Бірақ риэлторлардың мәліметтеріне жүгінсек, қазір эконом санатындағы баспаналарға сұраныс жоғары екен. На рынке недвижимости Қазақстанда осындай жылжымайтын мүліктің құрылысымен бірнеше компания айналысады. Олардың жұмысы тек ақылды үй жүйесін қолданумен іске асырылатын құрылысқа негізделген. Осы жүйе пәтер құнына да әсер етеді. Себебі ол жаңа технологияны, жаңа бағдарламалы қамтамасыз етулерді қолдану деген сөз. Су мен жарық өткізу үшін жаңа жүйелер енгізіледі. Үлкен айырмашылық бар. Жай тұрғын үйге қарағанда ақылды үй қымбаттау болады. Осы үйдің екі түрі қатарынан салынып келеді. Ақылды үй салғысы келетін мекеме жаңа технологияларды қолдануы тиіс. Құрылыстан және пайдалануға берілгеннен кейін де компания өкілдерінің айтуынша, олар айтарлықтай пайда таппайды. Мұндай пәтерлердің басқа тұрғын үй кешендеріндегі баспаналарға қарағанда қымбат болуы оның құрылыс материалдарының қымбат және интерьерінің ерекше жасалуына байланысты. Смарт үйді салған кезде материалдарға қатысты талап жоқ дейді сарапшылар. Әзірге ақылды үйлерді салуға байланысты қандай да бір стандарттар енгізілмеген. Құрылыс компанияларында арзанда үйлерге де интеллектуалдық жүйелерді орнату идеялары бар екен. Ақылды үйлерді салған кезде материалды пайдалану туралы айтатын болсақ, бұл ретте материалға байланысты емес, технологиялар басты рөл атқарады. Мысалы, бетонды айтайық. Бетон мен цемент ішіне сенсорларды орнатуымызға болады. Егер бетон қатты болса, қандай да бір сәулет құрылымдарын құрастыру қиын. Ал бетон жұмсақ болса, онда ірі конструкцияларды жасауға негіз бола алады. Қатаю деңгейін анықтайтын сенсорлар бетон қабырға ішінде тұрады. Ақылды үйлер жүйесіне жылжымайтын мүлік нарығында сұраныс сақталады және мұндай үйлер үнемі технологиялық жағынан жаңарып отырады дейді сарапшылар. Смарт үйлер компьютерлермен салыстырылады. Себебі үнемі бағдарламалық қамтамасыз етілуі жағынан жаңартылып отырылуы тиіс. Тұрғындардың қажеттілігі үнемі өзгеріп отырады. Сәйкесінше құрылыс мекемелері өздерінің жүйелерін тұтынушылардың қажеттілігіне сай жасап береді. Осындай үйлердегі пәтерлер тым қымбат деп жатады. Ол мұның ішінде ақылды үй жүйесінің енгізілуіне байланысты емес. Оның себебі біз пәтерлерді толық жөндеп, ыңғайлы етіп, әлеуметтік мәдени нысандар мен қауіпсіз аулаларды жасап тапсырамыз. Бағаның басқа үйлерден айырмашылығы қымбат материалдарды пайдалануымызда. Тұрғын үй кешеніне бір ағза сияқты қараймыз. Барлық сатылған ауданның 60%-нен ғана пайда көреміз. Жоғары технологиялар қолданылған үйлердің құрылысы елімізде тиісті дәрежеде жалғасып келеді. Сәйкесінше оларға деген сұраныс та сондай деңгейде болу керек. Мүлік нарығында бұл процесс ары қарай дамиды деген болжам жасалып отыр. Айтарлықтай өзгерістер 2020 жылға қарай орын алуы тиіс.